Сәлем достар, Python негіздері курсының 5-ші сабағына қош келдің. Бүгін біз бұл сабақта жолдармен жұмыс жасауды үйренетін боламыз. Яғни, жолдарға қатысты пайдалы функциялар, индекстер, сірелермен жұмыс жасайтын боламыз. Сабақтың соңында сіз өзіңіз кез келген мәтінді өңдеп, өзгертіп, соңында қайтадан біріктіре алатын боласыз. Жалпы бізде жолдар дегеніміз не? Жолдар дегеніміз бізде Pythonдағы символдар тізбегі. Ол бізде индексі әрдайым нөлден басталады. Және біз керек элементті алу үшін біз т жақшаны қолданамыз. Мысалы үшін бізде қарапайым бір жол болсын. Ол бізде qastep деген жол болсын. Мен тұрамда оның ең бірінші тұрған символын алғым келеді. Мұндағы Q деген әріпті. Мен тұрамда не істеймін? Print S-тің маған 0-ші индексін шарт бер деймін. Маған Q деген әріпті шарт берді. Яғни индекстер арқылы мен керек элементтерді ала аламын. Тағы да, мысалы маған print S-тің маған енді екінші индексін шарт бер. Яғни 0, A деген 1-ге тең, Z деген менде 2-ге тең болады екен. Сонда маған міне екінші индекс шарт берді. Және бізде маған мына жолдардың толық ұзындығы керек. Ол үшін мен жай ғана print len деген функция айтқан болатынмын. Яғни, ол жолдарға да қатысты болады. Менде мына жолдың ұзындығы жалпы 7-ге тең. Яғни, len бізде жолдың ұзындығын анықтайтын нәрсе. Жалпы бұл түсінікті деп ойлаймын. Тағы да бізде жолдарға қатысты негізгі методтар бар, қолданатын функциялар пайдалы. Бірақ олар көп, ал мен сіздерге негізгілерін көрсетейін. Ол бізде, мысалы үшін менде қарапайым бір жол болсын. S-тен менде qastep IT, мысалы, qastep academy деген менде бір жол болсын. Бізде ең бірінші функция, әлі көрсеткендей ұзындық. Яғни бұл не істейді? Print len of S маған не шарт береді? Бұл маған жолдың ұзындығын шарт береді. Ұзындық. Бұл жолдың ұзындығы 15 екен. Қарайық. Расымен де 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Арада бос орынды да санайды. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Бұл расымен де 15-ге тең. Сосын бізде тағы да Python'да count деген функция бар. Ол жолдарға да қатысты бола алады. Мен тұрамда не істеймін? S.count. Count маған, мысалы, A деген әріптің қанша рет қайталанатынын шарт беру керек. Яғни қайталанатын сан. Менде A деген әріп 2 рет қайталанады екен. Санап көрейік. Мұнда A деген 1 және 2. Ал үлкен A кіші A-ға тең емес, яғни кіші A-лардың қанша рет қайталанатынын анықтады. Сонымен қатар бізде upper деген функция бар. Бұл функция не істейді? Бұл маған мына жолдардағы бүкіл әріптерді үлкен әріпке айналдырады. Мысалы үшін print s.upper десем жеткілікті. Міне, барлық үлкен әріп qastep academy. Яғни бұл бізде үлкейтеді. Тура соған қарама қарсы бізде lower деген зат бар, функция бар. Lower бізде керісінше кішірейтеді. Ішіндегі барлық әріптерді кішкене әріпке айналдырады. Кішірейтеді. Міне, qastep academy. Барлық кішіріп кетті, мынау барлығы. Және де бізде тағы бір қызық функция, ол isUpper. Бұл деген не істейді? Бұл салыстыру үшін қолданылатын функция. Яғни бұл үлкен, барлығы үлкен бе деген сұраққа жауап береді. Print s.isUpper дейміз. Яғни s-тен кейін. Бұл бізге
салыстыру үшін қолданады, және бұл бізде boolean операторын қайтарады. Яғни true және false деген. Егер барлығы үлкен болса true, немесе кіші болса, то есть үлкен болмаса false қайтарады. Тексереді, бұл үлкен бе? Үлкен бе? деген сұраққа жауап береді. Мұнда false қайтарды, өйткені бізде барлығы үлкен емес. Мұнда мысалы Q, E, A, Z деген әріптер бар. Арасында екі әріп үлкен болмаса. Мысалы үшін мен барлығын үлкен әріпті қылатын болсам, мұнда барлығын үлкен әріпке айналдыратын болсам, маған true қайтарады. Міне. Және бізде оған қарама-қарсы тағы функция бізде lower. Is lower. Is lower бізде керісінше барлығы кішкентай ма деген сұраққа жауап беретін зат. Яғни кішкентай ма? Кіші ме? Бұл бізде false қайтарды. Себебі бізде барлығы кішкентай емес. Арасында S бар, сосын A деген әріптер үлкен. Мысалы үшін мен мынаны A, то есть A мынаны мен S қыла салайын. Егер барлығы кішкентай болса, маған true қайтарады. Так. Және мұнда capitalize деген функция бар. Бұл функция не істейді? Бізде сөздің бас әріпін, әр сөздің бас әріпін үлкен әріпке айналдырады. Қалғаны кішірейіп жібереді. Яғни жолдағы ең бірінші әріп үлкен болады, қалған кішкене болады. Мысалы үшін print.capitalize дейтін болсам, яғни жолдағы ең бірінші әріпті үлкен қылып жібереді. Яғни бірінші әріп үлкен. Бірінші әріп үлкен. Қарасаңдар, Q деген әріп үлкен болып кетті, қалғанда кішкене болып кетті. Сосын бізде тағы бір функция find. Find бізде не істейді? Бізге белгілі бір затты, бір сөзді іздеген кезде қолданылатын зат функция. Мысалы мен, ол бізге не қайтарады? Егер сол ізделінен табатын болса, оның қай жерден басталатын индексін қайтарады. Егер ештеңе таппайтын болса, минус бір қайтарады. Print f.find маған step деген сөзді тапшы деймін. Ол қай жерде орналасқан? Егер таппаса, минус бір қайтарады, тапса индекс қайтарады. Step деген мені тапты. Ол үшінші индекстен басталған. Мысалы үшін қарайық. Q бізде нөлінші индекс, A бізде бірінші индекс, Z бізде екінші индекс. Ал одан кейін step деген сөз тұр, міне. Step деген сөз, ол үшінші индексте тұр. Яғни тапты. Ал егер мен таппайтын бір сөз алып қойсам, мысалы, осындай бір сөз жоқ қой ішінде. step деген. Ол таппаса минус бір қайтарады. Жалпы негізгі функциялар осылар. Және бізде split, join деген зат бар. Олар не істейді? Мысалы, көп адамдар жолдар жазған кезде арасында бос пробел немесе үтірмен жазады да. И біз оны сол split арқылы тізімге айналдырып бөлшектей аламыз. Бөлшектегеннен кейін біз оны керегімше өңдеп алып, қайтадан join арқылы қайтадан біріктірсек болады. Мысалы үшін менде мынандай бір жол болсын. Спорттың атаулары болсын. Яғни так, спорт деп қойып бір S-R спорттың атаулары болсын. Осындай бір айнымалы аша салайын. И оның ішінде не болады? Оның ішінде мысалы футбол болсын, мысалы арасын мен пробел. И футбол, баскетбол мысалы. Баскетбол тағы үтірмен мысалы үшін арасын аш жазым мысалы үшін. И шахмат болсын. И мен қалаймын. Мен каждый сөздің бас әрпі үлкен болғаны қалап тұрмын. Ол үшін мен не істеймін? Бірінші мен мынаны бөліп тастаймын. Яғни менде тізімге айналдырамын. Sports деген менде тізім болсын. Sports деген тізім болсын. Ол тізім не істейді? Ол тізім мына sport.r.split несі арқылы бөлсін? Маған мынандай үтірменен және бос пробелмен.
яғни сплит не істейді, мына тізімнің ішін полный ішін қарап шығады. Арасында мынандай үтір және бос пробел тапса, міне мынау тұр және мынау тұр. Тура сол жерден бөліп тастап тізім қылып шығарып береді. Мен print sports дейтін болсам енді, міне қараңыздар, міне футбол, баскетбол, шахмат. Бұл кәдімгі тізім болып кетті. Яғни мынаны көрді, бұны алып тастап осы жерден бөліп тастады да, бізге мыналары тізім қылып шығарып берді. Мысалы мен арасында бір пробел қоятын болсам, мына жерде пробел пайда болады. Мен тұрамда барлығының бас әрпін үлкен қылғым келеді. Ол үшін мен мына тізім үшін жүгіруім керек. Яғни for I in range. Маған тізімнің ұзындығын айтын жүгір. Яғни length of тізім менде sports. Яғни 1, 2, 3 дейін жүгіреді, 0, 1, 2 қадам. Не істейді? Мен тұрамдағаны былай жасаймын. Әр сөз ол өзінің бас әрпінен басталатын сөзге тең болу керек. Әр сөзді қалай аламын? Яғни sports I менде бастапқыда 0-ге тең, сосын 1-ге тең, сосын 2-ге тең болады. Яғни 0-ге тең дегенім бастапқы сөзге тең болады. Мен тұрамда оны sports I capitalize. Яғни өзінің бас әріппен басталатын сөзіне теңестіремін. Яғни өзінің бас әріппен басталатын сөз, ал мына өзінің бас әріппен басталатын сөзге тең болады. Ең соңында не істеймін? Ең соңында мен біріншіден көрсетейін не шыққан. Print. Енді sports деген тізімді шығарайық. Бастапқы тізім міне. Мынау бізде кәдімгі мынандайға тең болды, өзі кәдімгі обычный тізім. Тұрды екіншісінде K жирасы жүгірді. K жирасы өзінің бас әрпінен басталатын сөзге тең болды, яғни capitalize-ға тең болды. Осыны тізім шықты. Ал ең соңында мен мынаны қайтадан сөзге айналдырғым келіп тұр. Ол үшін мен join-ды қолданамын. Менде не істейді? Result деген бір сөз болсын, айнымалы болсын, оған join не істейді? Join бірінші былай біріктіреді. Join сен үтір және бос орын арқылы арасына қосып біріктіріп шығасың деген сөз мынау. Join-ды жазамын. Яғни арасына не істейді? Бос үтір және пробел қойып біріктіреді. Кімді біріктіреді? Sports деген нені біріктіреді? Айнымалын біріктіреді. Яғни sports деген мына массивті оқитындағыны сөздерінің арасына үтір және пробел қойып біріктіріп шығады. Соңында мен результатты шығарайын. Кешіресіздер, мына жаққа қойым керек екен ғой. Бәсе. Орын шығатып жүрмін. Міне. Келді. Бастапқы тізім осындай болды. Мен оны не істедім? Барлық бас әрпін үлкен қылдым. Ең соңында мен қайтадан join арқылы үлкен бір сөзді біріктіріп жібердім, короче. Бұл сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Тағы бізде жолдарда срездер деген зат бар, яғни индекс срездер. Срез деген не? Ол бізде жолдағы бірнеше символды бірден алу тәсілі. Мысалы үшін бізде бір сөз болсын, футбол деген. Футбол деген сөз болсын. Мен тұрамдағыны не істей алам? Маған жай ғана print s-тің бір 0-ші индексін шығар десем, бұл 0-ші индексін шығарады. F деген әріп шығарады. Және мысал үшін қарайық, срездер тік жақшамен жазылады, тік жақша. Егер біз оған тек қана бір сан, то есть бір индекс беретін болсақ, ол бір символды шығарады, яғни индекс ішін тауып бір 0-ші индекс, мысалы мынау F-те шығарады, немесе 3-ші индекс T-ны шығарады деген сияқты. Ал біз оған екі элемент беретін болсақ, яғни басынан бастап, бастайтын және аяқтайтын жерінен элемент шығарады. Мысалы үшін тағы да print маған 0-ші индекстен баста және 4-ші индекске дейін элементтер шығар деймін. Бұл жерде не істейді? Соңғы 4-ші индексі кірмей алады, яғни 0, 1, 2, 3-ке дейін жүгіріп, 3-ші индекске дейін жүгіреді, соға дейін шығарады, 4-ті алмайды. Мысалы,
foot деген сөз шығады. Бастапқыда 0, сосын 1, 2, 3, 4-ке дейін, 4-ті қоспайды. Тағы да print маған s-ті, керісінше маған 4-тен бастап, олай ештеңе жазбайтын болсам, сонына дейін шығар дейді. Яғни 4-тен бастайсың және до конца барасың. Если мен неге жазатын мәнімді жазбайтын болсам, ол бастапқыда, то есть дефолтный мән соңғы индекс десем болады. Немесе жай ғана 8 десем болады. Мысалы үшін. Өйткені жерде 8 элемент бар. То есть немесе мен жай ғана s басынан бастап 4-ші индекске дейін бар. Яғни 4-ті алма, яғни 0 менен 2 бір тема ғой жалпы. Мысалы foot деген сөз шығар. И тағы да мысалы мынаға мысал келтірейін. Яғни start, end және step деген нәрсеге. Мысалы print істе, былай істе. Сен бітесің, басынан бастайсың, сосын соңына дейін жүгіресің, соңына дейін барасында 2 қадамнан аттайсың. FOBL шықты. Қалай? Басы бізде 0-ден басталады. 0, сосын 2 қадам аттайды, яғни 1, 2, то есть на жерге дейін келеді да, и осыны алады бізге. Яғни бізде бастапқыда f-ны шығарды, 2 қадам аттаған екен мына жерге жетті. Сосын бар, тағы 2 қадам аттайды, бізге мына жерге келеді. Сосын тағы 2 қадам аттайды, бізге енді мына жерге келеді. Сонда біздің жауабымыз FOBL шығатын болады. Ал егер мен 2 емес 3 қадам дейтін болсам, 3 қадамнан аттайды. FTL шықты. Мысалы, нерден бастайды, 1 қадам аттады, сосын 1, 2, 3 қадам аттады да, нерге келді, Т-да тұр. Сосын тағы 1, 2, 3 қадам аттайды, и бізге Л-ға келетін болады. Сол сияқты 0-ден емес, мысалы үшін 3-ші индекстен баста десем болады. Т-л шықты, яғни бізде 1-ші, 2-ші, 3-ші индекс. 0, 1, 2, 3-ші индекс бізде Т. Ал 3 қадам аттайды, яғни 1, 2, 3 қадам аттап жереді, и бізге Л шығатын болады. Тағы да бізде былай жасасақ болады, яғни сөзді кері аударуға қолдансақ болады. Мысалы print s басынан бастайсың, соңына дейін жүгіресің және -1 қадаммен. Яғни мынау не істейді? Мына жерге ештеңе жазбадым, яғни ол бастапқы мән басынан бастайды. Мына жерге ештеңе жазбадым, бастапқы мән соңына дейін жүгіреді. Ал қадамды жаздым, ол менде -1, яғни керісінше. Арт жүгір деген сөз ғой. Яғни мен сөзім кері айналып қалады. Яқтан былай керісінше шығатын болады. Яғни LL осындай сөз шықты. И мен просто бітсем болады. Print жай ғана. Әшейін мынандай белгілі. Былай жазатын болсам не істейді? Неге бастап, то есть мен мынандай мән бермесем, ол дефолтный мән болады. Дефолтный мән ол басы, соңы и қадамы бастапқыда 1 болады. Жалпы басынан баста соңына дейін бар, и дефолтный мән нерде 1. Маған сонда толық сөзді әшейін шығарып бере салады. Немесе жай ғана бұны бүйтпей-ақ, жай ғана S десем де болады. Жалпы қызметтері осындай да. Тағы да мен былай жасасам болады. Мысалы print s несте -4-ші индекстен бастайсың, соңына дейін жүгіресің. Яғни -4-ші индекс кім? -1 бізде соңғы индекс, -2 бізде мынау, екінші артынан санағанда екінші индекс, мынау бізде 3-ші индекс, мынау бізде 4-ші индекс. Яғни -4 бізде 4-ке тең, то есть b-ға тең, b-дан бастап соңына дейін жүгір дейді. То есть соңына дейін шығар. Сонда маған bell деген сөз шығарып береді. Міне. Жақсы, біз мысалы қарапайым тағы бір тапсырма орындап көрейік. Мысалы бізде адамның есімдері берілген. Адам есімдері берілгенде прям андай әртүрлі әріппен берілген. Мысалы кейбір адам аты басын кішкентай әріппен басталады, и ортасынан келіп бір әріп үлкен болып кетеді. Сонда бір қисық бір адамның аттары берілген бір үлкен жолда. И мен барлық адам аттарын реттеп шығуым керек қой. Мысалы барлығын бас әріппен басталатындай, и қалғанда кіші әріппен болатындай әдемілеп жазып шығуым керек қой. Арасында бір бос пробелдер болса, оларды алып тастап деген сияқты. Мысалы менде адам аттары names деген бір адам аттары болсын. И осы адамдар аттары берілген, қисық берілген. И осыны біз әдемілеп реттеп шығаруымыз керек. Ең бірінші не істейміз?
Ең бірінші мен қарасақ әр адам аттардың арасында үтір бар. Мен осы үтір бойынша тізімге бөліп шығуым керек. Және арасындағы екі жақтағы мынандай артық бос орындарды алып тастауым керек. Сосын барып капиталайз етемін. Яғни тек қана бас әрпі үлкен болады, қалғандар кішкентай болады. Сосын ең соңында жоймен біріктіремін. Болды. Не істеймін? Кеттік. Бірінші біз тізімге бөліп алайық. Тізімге әдемілеп бөліп алайық. Мысалы үшін бір А деген тізім ашайын да. И ол тізімге не істеймін? Қазір жазған кодым түсініксіз болуы мүмкін, қазір түсіндіретін боламын. Бізге не істейді? Мысалы x.strip так, strip дейді дағыны for x in names болсын. Қазір түсіндіремін бұл не үшін бұлай жасағанымды. Names точка split и print A дейміз. Мен не істедім? Мен мұнда ұмытып кетіппін. Мен не істедім? Мен келдім. Бізде мынандай тактика бар. Яғни осындай массивтің ішінде біз сразу forмен жүгіріп, керек мәнді шартпенен керек мәнді алуға болады. Бұл жерде forдан алдыңғы тұрған мынау мән, яғни x.strip. Strip деген функция айтпақшы не? Сөздегі екі жағындағы бос орынды алып тастайды. Яғни екі жағында бір бос правилдер болатын болса, оң жақ сол жағында оны алып тастайды, кәдімгі сөз болады. Бізде forдың алдындағы біздегі мына мән бізге қайтатын мән, яғни массивтің ішіне кіріп түбінде қайтаратын мәні осы. И мен forмен names'тің ішіне жүгіремін. Яғни names деген сөздің емес, names деген сөз бізде қазір массив кетен болып тұр. Өткені мен оны split қылып бөліп тастадым. Яғни split бізде тізім қайтарады, тізім. Қалай бөлдім? Арасында осындай мынандай нәрсе көрсең, мысалы, үтір деген затты көретін болсаң, сен не істейсің? Сөздерді бөліп тастайсың. И бөлінген сөзді, x деген сөз бізде бөлінген сөз, оны біз арасында мынандай, мына жерден былай бөлінді бір сөз, сосын мына жерден былай бөлінді, сосын мына жерден былай бөлінді, және тағы былай бөлінді да. И бұларда қарасақ бос орындар бар, ал strip бізде бос орынды алып тастайды. Мынаны бір ұзын жолмен шарт көрсетейін, жай ғана. Мысалы үшін менде A деген, так, қазір мен түсінікті жолмен көрсететін боламын. A ден менде names.split үтір бойынша бөлінген түріне тең дейтін болсам, қарасақ міне, көрдіңіздер, осындай қисық-мисық болып тұр. Қисық-мисық болып тұр. Арасында правилдер бар деген сияқты. И мен не істеймін? Бұларды реттеп, екі жағында бос орынды алуым керек. Ол үшін мен for I in range len яғни мына массивтің ұзындығынан жүгірем. Массивтің ұзындығы бізде 1, 2, 3, 4 күйін жүгірем демек. И мен әлгі тактикаға салам. A.A яғни өзінің, яғни өзі бізде қазір мынандай бос орындары бар сөзге дейін болып тұр да, екі жағында. Мына жерде бос орын, мына жерде бос орын. Ал өзінің strip деймін да, strip. Яғни бос орындары жоқ күйіндегі сөзге тең болсын деймін. Яғни AI менде AI.strip. Сонда мен қазір мұнда print бастапқы мән шығарам, и соңғы мән шығарам. Қарайық. Міне, бастапқы мән енді мынау наған тең, және forмен жүгірді. И өзінің әдемілеген күйіне тең болды, стрипталған күйіне тең болды. Ол менде мынандай сөз шықты. Немесе бұлай бір ұзын код жазбайық, A names split деп қойып, 3 қатар код жазбайық, жай ғана бір қатар кодпен жазып салуға болады. Яғни комментарға алып қоя салайын. Мынаны керек емес. Осы мына 3 қатар код, бір қатар кодқа тең ғой. Тура сол сияқты. Уже мен алып алдым, енді маған не істеу керек?
капитализ етуім керек. Капитализ еткеннен кейін жай ғана біріктірсем болды. Енді менде b тең болады капитализ етілген күйге. Маған не істеу керек? Маған x-ті for I, то есть for x in a-ның ішін жүгіреді. Яғни a-ның ішін жүгіреді да. И маған x-тің капиталайзы керек. Яғни келеді мына x-на a-ның ішін полный жүгіріп шығады. A бізде әйгерім, бағана, қанат деген қисқым заттарға тең. И осының бәрін капиталайз етіп бізге қайтарады. Мына for-ның алдындағы нәрсе. И мен тұрамда print енді b десем болады. Print b міне мынандай болды уже. Уже әдем болды да. Енді print a дейтін болсам, былай болады. Не. Бастапқыда бізде осындай болды. И не істейді? Мағана x-тің капиталайз жасалған күйін қайтарасын, когда сен мына a-ның ішін x-пен жүгірген кезде дейді. Міне, яғни әдем болды. Ол да тура осындай үш қатарлық кодқа тең. И мен тұрамда ең соңында біріктірем барлығын. Барлығын біріктірем. Ол үшін мен не істеймін? Жауап деген бір анимация жасалайын. Res. И res тұрапта не істейді? Res менде арасына үтір және правил, бос правил қойып біріктіріп шығасын. Яғни join-мен істеймін. Біріктіріп шығасын. Кімні біріктіріп шығасын? Мына әдем тұрған b-ны біріктіріп шығасын. И соңында мен print res деген жауап шығаратын боламын. Қарасақ бізде бастапқыда мынандай болды. Осылай бөліп алдық біз. Мынандай қисық сөзді біз былай бөліп алдық. И оны біз әдемілеп капиталайз жасадық. Одан кейін үшінші қадам біз ең соңында әдемі сөз қылып біріктірдік. Жалпы бүгінгі сабаққа осы. Келесі кездескенше.